Хей, бәріңе сәлем, достар! Мен дейтін Нұрасыл, достар. Бүгін дейтін мен өзімнің үйімде жүрмін, достар. Иә, так, достар, мен дейтін қазір не істеймін, достар? Және де, иә, достар, мен дейтін қазір мыналармен төбелесетін боламын, достар. Енді жалғыз өзім төбелесемін да, бәрін ұтуға тырысамын. Ал онда біз бастаймыз. Достар, мен дейтін, ема, достар, мен выживание қойып едім, мынандай болып кетті ғой. Ема, қазір сындырамыз да, тез ұту керек болды, достар. Так, бірінші дейтін жеп алайын. Так, аха. Ема, ана жақта че то, мә саған, мә, мә, давай, давай, давай. Ема, ема, мынау мені өлтіреді, достар. Мынау мені сразу өлтіріп тастады ғой. Е, достар, көрдіңдер ме? Достар, тез тез кетіп қалайық, а то қайтадан өлтіріп жібереді. Е-мое, так, лучше бүйтейік, достар. Достар, қазыналар төбелеседі, онда біз дейтін бастаймыз. 1, 2, 3, кеттік, достар, басылып кетті. Все, все, давай, давай, давай. Ема, ема, достар, мыналар ұтып кетті, големдар. Ема, наконец-то, достар. Иә, големдар ұтты, а то дейтін алдынан бері оны ұта алмай жүрген, достар. Енді дейтін мыналармен шайқасады, достар. Ема, так, давайте, осылар, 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 давай, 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 все. Болды, енді дейтін тағы голем қосып береміз. И все, достар, басталды. Ема, достар, қанша аз нелер қалса да ұтып кетті, достар. Мынаншама үлкен көп нелерді ұтып кетті, достар. Иә, мықты екен. Так, енді дейтін, ой, так, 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 енді мына жаққа өтеміз да, қазір оларды басқа мобтармен шайқастырамыз, достар. Так, аха, давай, давай, тез өлтіріп тастайық, достар. Иә, өлтірдік. Енді дейтін, ана жерге осыншама қояйық, давайте, достар. Так, енді дейтін біз бұларға кімді береміз, достар, айтайын ба? Біз қазір дейтін бұларға мынаны береміз. Е, мама, достар, е, ма, қазір оларға ұта ма екен, ұтыла ма екен, көрейік, достар. Ал кеттік, достар. Достар, бірақ көрініп тұрды, что дейтін мыналар по-любому ұтады, достар. Иә, ну ладно, ұтып қойды, достар, уже. Ладно, қазір дейтін енді, достар, біз дейтін кіммен кімді айтайын ба? Так, мыналарды бүйте салайықшы, достар. Қазір тез тез мына жаққа бір адам бірін қояйын, өлтіріп тастасын, достар. Все, достар, мен дейтін мен мыналардың бәрін қоямын. Мынаған қарсы қайсы ұтады екен? Бірақ мен дейтін әте көптеу қылам бар ғой, чтобы олар тез-тез ұту үшін. Өйткені дейтін ананы әлі ешкім ұтпады, достар. Алдында ғана големдер бір рет қана ұтты, одан кейін ешкім ұтпады, достар. Тағы да ұтсын деп осыларды көптеп қоямын, достар. Е, достар, мынау дейтін қойды, мә, мықты екен мен, достар, айтайын бар ғой. Так, ладно, достар, қазір дейтін бұған тағы да големдарды берейік, но дейтін бұлар ұтып қалатын сияқты сонда да. Ладно, достар, достар, егер де видео ұнаса, лайктарын басып, подписка жасап кетіңдер, достар. Онда бәріңмен мен болған Нұрасыл, достар. Онда бәріңе қош, сау болыңдар.